Ақтөбе облысының жұмыспені қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасына жаңа басшы тағайындалды. Бұл жерге енді Бұлбұл Елеусінова басшылық етеді. Еңбек жолын 1995 жылы мұғалімдіктен бастаған ол, 2004 жылдан бастап Қобда ауданы әкімі аппаратының әлеуметтік қорғау және мәдениет бөлімінің бас маманы, аудан әкімінің орынбасары қызметін атқарды. Одан соң Ақтөбе облысы Қазақстан халқы ассамблеясы хатшылығының меңгерушісі. 2017 жылдан бүгінгі күнге дейін Ақтөбе облысының ішкі саясат басқармасын басқарды. Бүгін облыс әкімінің орынбасары Марат Тоғжанов Бұлбұл Елеусінованы жаңа ұжыммен таныстырды.